Димаш Құдайбергенге біздің бір ашық үндеу ретінде осы бейнені түсіріп отырмын. Әрине енді Димашқа ақыл айтатын мен емеспін, өзім жетіп тұрған жерім шамалы, бірақ жасым үлкен болғасын, бәрібір енді Димаш бауырым, сенің пікір ретінен менің бір сөзім бар саған. Бақтарда газет, телевизордан көріп жүрміз, өте жарқырап жүрсін жан жақтарына біздің елімізді, қазақтың атын шығарып, мәдениетіміз, өркениетіміз жоғарғы деңгейде екенін көрсетіп жер шарына. Бірақ көп кездеседі, ана Ресейдің шоу-бизнің енді былай жұлдыздар деп айта берейін, енді ана Филипп Киркоров, Крутой және басқалары жабысып алған сенің жанына, жиі көрінеді, түрлі Малахов сияқты бірдемелер, жын ойнақ. Сол мәселе маған уайым түндіретін болды. Мен бірдемеге ұрынып қалатын сияқтысың, олармен жүрсең ешқандай дамымайсың, олардың өзі мәдени, вокалдық деңгейлері төмен, моральдық деңгейлері төмен адам. Киркоров деген бәрін кімді алсан да өте бір алапес өнді қораз сияқты, сырты іші түтін. Олармен жүріп ұрынасың. Ана Крутойдың, Путиннің сенімді адамы. Әрине енді Ресей бізге бөтен емес. Тарихымыз бар. Кеңес одағында бірге болдық, бірақ бүгінгі саясатын сен оны білмеуін тиіс емес. Сен білесің ғой, Украина мәселесін, Грузия және басқа. Ресейдің сыртқы саясаты өзі бір жаман атақты болды. Бір күні аналармен жүріп ұрынасың, Крымға апарама, санкцияға ұшырап, сондай бірдеме болады, абыройына дақ келеді. Сондықтан Димаш бауырым, солардан аулақ жүрсен, ана Ресей жұлдыздарынан, Ресей шоу-бизнесінен қайтейін деп едің оларды. Бүкіл жер шары сенің аяқ астында жатыр. Әлемдік жұлдызсың сен, калибрін мега звезда, мега стар. Ертең сондай боласың. Қайтейін деп едің Мәскеу, Крутой, Киркоровтарды. Бар емес па? Лондон, Нью-Йорк, Париж, Рим. Сол, айтайын деген сол. Осыма енді ренжімессің. Ақыл айтатын мен емес, бірақ қазақ болғасын жаным ашиды.